Талай кыша сәүлет нышандарын жасау мен танылған Ақтөбелік шебер Қайырбек Тахановтың туындылары енді таяу уақытта елордада пайда болады. Аялы алақан деп аталатын шығармасы қауіпті дертпен күрескен дәрігерлердің құрметіне арналған. Шебер бұл ел тәуелсіздігінің тұрақты нышанын жасап шығаруды да ойға алған. Қайырбек Тахановтың шеберханасында біздің тілшілеріміз де болып қайтты. Бұл жұмысқа бізге 1,5 айдай көлемінде уақыт кетті. Қазіргі таңда бұны орналастыру орындарын қарастырып жатыр. Бұл қалаға талай туындысын тартып өткен Қайырбек Тахановтың кезекті жұмысы. Бір айдан астам уақыт бұрын бастаған жабайы жануардың бейнесі қазір дайын. Енді таяу уақытта Ақтөбедегі гүлзар немесе саябақтардың біріне орнатылмақ. Бұл шаһар көркін аша түсуге сеп болып, туристер үшін суретке түсетін лайық нысанға айналары анық. Ұлы дала түскейіндегі бар малды жануарлардың бейнелерін жасап осы қалалар мен біздің парктеріміздің орталарына жаңағыдай орналастырғымыз келіп отыр. Мүсінші негізінен ұлттық нақыштағы дүниелер жасаумен айналысады. Қаладағы саябақтарда қойылған кіші сәулет нышандарының біразы шебердің қолынан шыққан. Тек Абай даңғылындағы хакімнің қара сөздері жазылған үлкен кітап облыс орталығына сән беріп қана қоймай, қазақтың болмысын да насихаттап тұр. Ал көше қиылыстарына қойылған ұлттық киімдегі қыз, жігіт, бала және жан-жануарлар бейнесі де көпшіліктің көзайымына айналып үлгерді. Орталық саябақта орнатылған мүсінде Қайырбек Тахановтың туындысы. Енді ол егемен еліміздің тұрақты нышанын жасауды қолға алмақ. Мен білетін 20 жылдықта бір тәуелсіздік нышаны жасалды. 25 жылдықта жасалды және 30 жылдықта жасалды. Осы аралықтағы жылдардағы бейнесін аспеттейтін заттар қайда? Сондықтан бұл жұмыстардың алдына жан салмай жұмыс істеуге біз дайынбыз. Авторы мен болам деген ниет жоқ. Бұрада әдемі бір жоба сызбалар берілсе, әрқашанда біздер оны қабылдауға дайынбыз. Кіші сәулет нышандарының көбі қала және аудан әкімдіктерінің тапсырысы бойынша жасалған. Алайда туған қалаға тарту еткен дүниелер де аз емес. Соның бірқатары алдағы күндері елорда мен көрші өңірлерге де жеткізілмек. Қазір шеберханада жұмыспен қамтылған 14 адам бірқатар тың бастаманы іске асыруға кіріскен. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24.